Атырау облысындағы азық-түлік тұрақтандыру қорына жыл басында республика бюджетінен 201 миллион теңге бөлінген болатын. Өңірде биылдан бастап ауыл шаруашылығы өнімдерін фьючерлік келісім бойынша сатып алуға жіті көңіл бөлініп келеді. Осындай келісім шарт негізінде күзге облыс қамбасына тұтынушыға ең қажетті түрлерінен 5,5 мың тонна көкөніс қабылданбақ. Оның 3,5 мың тоннасы картоп болса, қалған 2 мың тоннасы пияз, сәбіз, қырыққабат және қызылша. Бұл өнімдердің картоптан өзгесі жергілікті дихандардыкі. Күзгі жиын терін науқаны бітісімен қоймаға тасымалданатын көкөністер қыстыгүні өнім бағасының тұрақты болуына септігін тигізбек. Ақшасын алдын ала алған шаруалардың енді егіні бітік шығып, уәдесінде тұра алса игі. Осы жылдың көктем айында жергілікті тауар өндірушілермен, ауыл шаруашылық тауар өндірушілермен фьючерстік келісім шарттарға қол қойылып, оның 70% төленді құнының. Енді қазіргі уақытта күзде өнімді күтіп отыр. Енді қорды құру бойынша тауар толығынан жеткізіледі деп ойлаймыз.